Сәбиді ас үстіне отырғызды. Желіде балаға қатысты түсініксіз ырым пайда болған. Әлеуметтік желіде кішкентай балаға қатысты түсініксіз ырымның видеосы пайда болды. Онда дастарханның екі шетінде отырған әйелдің сәбиді дастархан үстінде көтеріп ұстап тұрғанын көруге болады. Бейнежазба желі қолданушыларының қызу талқысына түсті. Видео Facebook'te тарап кеткен. Онда асауқаты бар дастарханның екі шетінде екі әйел отырады. Олар екі қолдап қыз баланы дастархан үстінде ұстап тұрады. Бірі денің сау болсын, бақытты болсын, балапаның бақытты балалық шағы болсын деген тілек айтады. Видеодан кішкентай баланың астында ыдысқа салынған асты көруге болады. Желідегілер бұл қандай ырым деп дал болып, көбі астың кесі барын алға тартады. Бізде мұндай сал жоқ. Не жасап отыр мыналар? Қайдан шыққан ырым бұл? Асыл дінімізде, салтымызда мұндай нәрсе жоқ. Кейінгілер қолдан жасап ала ма? Сәбиді астың үстіне отырғызғандар несі? Естімеген елде көп. Ас адамның арқауы. Тамақтың үстіне отырғызып, не тілек айтып отырсыңдар? Тамақтың кие сұрады ғой. Ас ішетін үстелге баланы отырғыза ма? Ай, шығармайтындар жоқ. Адамдарға не болып барады? Деп жазады желі қолданушылары. Құрметті көрермендер, сіздер бұл дәстүрге қатысты қандай пікір алып қосасыздар? Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.